YouTube оқырмандары, жүрек жарасы арнасына қош келдіңіздер. Мен Ануар, 35 жастамын. Қостанай облысы Лисаковскіден 30 шақырым жердегі шағын ауылда тұрамын. Колхозда тракторшы болып жұмыс істеймін. Жалақым орташа, әйелім Айгүл екеуміз 9 жыл біргеміз. 2 ұлымыз бар. Үлкені 8-де, кішісі 4-те. Үйіміз ескі, бірақ жылы. Өмірім қарапайым еді. Таңертең егістікке, кешке үйге, жазда малға көмектесеміз. Қыста қар күрейміз. Бірақ 2023 жылдың қазанынан бері жүрегімде өшпейтін жара бар. Оны ешкімге айтқан жоқпын. Тіпті түнде ұйықтамай жатқанда да өзіммен өзім сөйлесемін. Ағам Нұрбол менен 24 жасқа үлкен, 58-де. Ол да осы ауылда зейнеткер. Бірақ қолынан іс келеді, шаруа қожалығында жұмыс істейді. Соңғы жылдары денсаулығы нашарлады, қысымы секіреді, арқасы қақсайды. Түнде ұйықтай алмайды, дәрі ішеді. Жеңгем, Гүлмира жеңгем 50 жаста. Ауылдың ортасындағы арман дүкенінде сатушы. Ол әлі күнге дейін әдемі әйел. Бойы 165, толықтау, бірақ пропорциялы. Қара шашы беліне дейін, күлімсірегенде бетіндегі шұңқыршалары көрінеді. Даусы жұмсақ, иісі әлі күнге дейін мұрныма кіріп тұрады. Самал, азғантай тер иісі аралас. Балалары үлкен, бөлек тұрады. Үйде ағам екеуі ғана. Бірде ағамның Беларусь тракторы бұзылды. Мен көмектесуге бардым. Күн бойы мотордың астында жаттық. Кешке ағам шаршап, сағат 9-да ұйықтап кетті. Жеңгем маған кешкі ас әзірледі. Қуырдақ, салат, ыстық нан. Бірге отырдық. Үй тыныш. Тек пештің гүрілі естіледі. Ол шай құйып тұрып, бір кезде маған қарап, тыныш дауыспен айтты. Ағаң енді қартайып барады. Әнуар, денесі әлсіз. Түнде ұйықтай алмайды. Біздің өміріміз ештеңе қалмады. Мен үндемедім. Ол жалғастырды. Ал маған жас иіс керек. Жас еркектің иісі, тері, күші, құмарлығы. Сен сияқты жас иіс. Сол сөз жүрегімді тесіп өтті. Мен оған қарадым. Көздері жасқа толып тұр. Оның қолын ұстадым. Ол қарсылық көрсетпеді. Ағам ұйықтап жатқан бөлмеден алыс. Қонақ бөлмеде болдық. Жеңгем шамды өшірді. Ол денесі күндей жарқырап тұрды. 50 жастағы әйелдің денесі әдемі еді. Осыны ұзақ уақыт ешкім істемеген деп сыбырлады ол. Даусын шығармау үшін жастықты тістеп жатты. Кейін ол маған, сен мені қайта тірілттің, Ануар, рахмет деді. Содан кейін әр 7-10 күн сайын кездесетін болдық. Кейде күндіз ағам базарға немесе көрші ауылға кетсе, біз үйде қаламыз. Кейде түнде мен трактор жөндеп жатырмын деп айтып, ауылға барамын. Бір қысқы түнде қатты қар жауып тұрды. Үйде пеш жағып отырмыз. Ас үйде тұрып жақындастық. Мен оны үстелге отырғызып қойдым. Ол жазда ауылдың сыртындағы ескі шөптікке бардық. Күн батқан соң жұлдызды аспан астында жаттық. Мен оны арттан алдым. 2024 жылдың жазында шипажайға емделуге кетті. 10 күн. Сол уақытта жеңгем маған күнде келді. Бір күні түнде ваннада болдық, су астында. Әйелім Айгүл күдіктене бастады. Неге күнде ауылға бара бересің? Телефонды неге дауыссыз режимге қоясың деп сұрады. Мен ағамның тракторын жөндеп жатырмын. Ештеңе естілмейді деп шығарып салдым. Бірақ ол сенбеді. Бір күні кешке ауылға бардым. Мен жеңгемді диванға жатқыздым. Ағам бір кезде есік ашылып кетті. Ағам тұр екен. Бізді көрді. 1 секунд үнсіздік болды. Сосын ағам жүрегі ұстап еденге құлады. Жедел жәрдем келді. Ауруханада 2 апта жатты.
Дәрігерлер жүрек талмасы стресстеді. Ол шыққан соң үйде сөйлеспеді. Мені көргенде көзін алады. Жеңгем жылады, маған қоңырау шалмады. Әйелім болса бәрін білді. Телефондағы хабарламаларды оқып қойған. Үлкен жанжал болды. Ол ажырасу туралы айтты. Балалардың көзінше айқайладық. Ақыры балалар үшін қалдық. Бірақ арамыз суыды. Ол мені қасына жақындатпайды. Қазір 2026 жыл қаңтар. Ауылға бармаймын. Ағам тірі, бірақ бізбен сөйлеспейді. Жеңгем дүкенде жұмыс істейді. Көшеде кездестірсем, көзіміз түйісіп, бас изейміз. Хабарласпаймыз да. Түнде ұйықтай алмаймын. Жеңгемнің иісі, дауысы, барлығы ойымда. Маған жас иіс керек деген сөзі құлағымда тұрады. Оның ішінде болған сәттер бәрі есімде. Мен өкінемін. Отбасымды, ағамды жараладым. Бірақ сол 1,5 жыл өмірімдегі ең қатты сезімдердің бірі болды.